Осыған дейін ішкі сұранысты ғана қанағаттандырып келген Жамбыл облысы Қызыл Жұлдыз ауылындағы макарон және ұн шығаратын фабрика енді өз өнімдерін ТМД елдерінің нарығына саудаға шығара бастады. Сұраныс артқандықтан кәсіпорын мемлекет қолдауының арқасында жаңа құрал-жабдықтар орнатып өндіріс қуатын еселеді, өнім сапасын жақсартты. Осылайша ауылда кәсіпкер бүгінгідей күрделі кезеңде тауарды төменгі бағамен саудалап, кіріс көлемін еселеп отыр. Кәсіпорын толықтай озық технологиямен жарақтандырылған. Мемлекет қолдауының арқасында алынған қондырғылар үнемді әрі жаңа. Бұл электр энергиясына кететін шығынды азайтып, өнім көлемін еселеуге мүмкіндік берді. Ауылдан ашылған макарон фабрикасында Жаслан Гатиатулин қарапайым жұмысшы болып бастаған. Мамандардың қасында жүріп, атқаратын тірлігінің қырсырын әбден үйреніп алды. Қазір өндіріс орнында аға оператор болып еңбек етіп жүр. Жоғарғы сортпен жіберіліп отырған тамырымыз чабрес деп аталады. Өздеріңіз көріп отырсыздар. Осылай жүреді қамырларымыз. Ары қарай 90 градуста қайнатылып, ыстық пардан өткен қамыр міне былай қарай өзі шығып отыр. Өз формасын сақтап, мінекей, байқасаңыздар. Алғашында мұнда тек 25 адам жұмыс істеген. Жақында жаңа құрал-жабдықтар алынып, цех кеңейгелі мамандар саны 165-ке жетті. Қазір тәулігіне 40 тонна макарон өнімдерін шығарады. Елге жұмыс беріп отырмыз. Айлық беріп отырмыз. Өкіметтен алып төлеп отырмыз. Сол себептен өкіметке көмектесуіміз керек. Қашаннан бері өкімет бізге көмектесе береді. Елбасы айтқандай, біз енді мынау бизнесмендер өкіметке көмек көрсетуіміз керек мына қиын заманда. Мен сөйтіп ойлаймын. Фабрика өнімі еліміздің барлық аумағында саудаланады. Көрші Ресей мемлекетімен дистрибьюторлық әріптестік орнатқан. Сондай-ақ Тәжікстаннан да фабриканың өніміне тапсырыс көп. Сұраныстың артуы әрине өнім сапасының көптің көңілінен шыққанының бір айғағы. Ал сапа жоғарғы технологияға тәуелді. Бұл тұрғыда мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қаржылай қолдаудың шарапаты мол. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы, 24 KZ.